Петропавл көлік жүргізушілері қала тұрғындарын жаңа жылмен құттықтады. Жүздеген әуесқой түнгі уақытта өз көліктерінің жарық шамдарын жағып, тізбектеле орналасты. Сол арқылы қар ұшқынын бейнеледі. Бірегей флешмобты көрген жұрт таң-тамаша болды. Бұған дейін Шымкенттік көлік жүргізушілері де тізіліп, жаңа жылдың басты символы шыршаны бейнелеген. Такие дела организовать очень нелегко. Әрине, мұндай шаруаны ұйымдастырып, жүзеге асыру оңай емес, дей тұрғанмен жоспарымыз сәтті жүзеге асты. Енді келер жылы қатысушылардың саны артады деген ойдамыз. Қазір біздің ерекше құттықтауымыз әлеуметтік желіде барлығынан ұнап жатыр.